Армысыз көрермен, эфирде хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары жария шымен Алия Зинаддин қызы, сурда аудармада Самал Жантемір. Соңғы 5 жылдың ішінде Орталық Азия елдері арасындағы сауда айналымы 80% өсіп 10 миллиард долларға жетті. Бұл туралы бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев Орталық Азия мемлекеттер басшыларының 5-ші консультативтік кездесуінде айтты. Душанбеде өткен келелі кеңесте мемлекет басшысы негізгі 5 мәселеге тоқталды. Ең алдымен елдер арасындағы сауда айналымын одан әрі арттыра беру маңызды. Алдағы меже өзара алыс-беріс көлемін 15 миллиард долларға жеткізіп, өзге елдерге өнім экспорттауды көбейту. Ал ол үшін күш біріктірмей болмайды. Сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаев өнеркәсіптік кооперация құруды ұсынды. Бүгінде жаһандық өндірісте қысқа, аймақтық, орнықты жеткізу тізбектерінің қалыптасу үрдісі байқалады. Осы орайда азық-түлік, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс және химия өнеркәсібі салаларында тауар өндіру бойынша кластерлік кооперациялық жобалар жасау ісінің әлеуеті зор. Осыған байланысты Орталық Азия мемлекеттерінің өнеркәсіптік кооперациясын дамыту жөніндегі іс-қимыл жоспарын әзірлеуді ұсынамын. Бұл жоспар тауарлардың жекелеген түрлерін өндірудің тұйық циклін қалыптастырып, алдағы уақытта үшінші елдердің нарықтарына экспорттауға бағытталар еді. Иерусалим пост басылымында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың мақаласы жарияланды. Президент онда әлемдегі геосаяси шиеленістердің артуына алаңдаушылық білдіреді. Ғаламшарға үлкен қауіп төніп тұр. Әңгіме жаһандық ядролық қаруды қолдану қатерімен болып жатқан тоқтаусыз соғыс жайында деп жазады президент. Сондай-ақ адамзатқа бейбіт өмір құру үшін жаңа жаһандық қозғалыс қажет екенін атап өтіп, бұл ретте діни көшбасшылар шешуші рөл атқара алады дейді. Дүниежүзіндегі адамдардың шамамен 85% белгілі бір дінді ұстанады. Бұл адам өміріндегі маңызды фактор. Сондықтан діни көшбасшылар жаһандық істерге айтарлықтай ықпал ете алады. Жер бетіндегі барлық дінге ортақ ұстаным адам құндылығының маңызын арттыру, жойқын бақталастық пен араздықты жою. Сондықтан бұл ұстанымдар жаңа әлемдік жүйенің негізін құра алатынына сенімдімін. Бала қауіпсіздігі басты назарда. Аманат фракциясының бастамасымен балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша жаңа заң жобасы әзірленді. Отырыста еліміздегі отбасы, ана мен бала құқығын қорғаудың қазіргі жағдайы талқыланды. Жиында Ерлан Қошанов жас ұрпақтың барынша қауіпсіз әрі бақытты болуына жағдай жасау мемлекет басшысы саясатының және Аманат партиясы басымдығының бірі екенін атап өтті. Сондай-ақ балаларға психологиялық және өзге де көмек көрсету үшін партия жанынан 111 сенім телефоны жұмыс істеп тұр. Бүгінгі дейін жедел қызметті 47 мыңнан астам адам пайдаланды. Бұл жұмысты жаңа деңгейде жалғастыру үшін жобаны үкіметке беруді ұйғарылды. Жиын барысында бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиева заң жобасын арнайы таныстырды. Құжатта зорлық-зомбылықтан зардап шеккен балаларға көмек көрсетудің бірыңғай бағдарламасын енгізу, балалар инфрақұрылымының қауіпсіздігін қамтамасыз ету, кәмелетке толмағандарға қатысты жасалған қылмыс үшін жазаны қатаңдату сынды бірқатар ұсыныстар бар. Мемлекет басшысы да әрдайым ана мен бала мәселесін жіті бақылауда ұстап отырғанын өздеріңіз білесіздер. Бүгінгі дейін елімізде біраз шаруа атқарылды. Партия өз тарапынан бұл бағытта нақты жұмыс жасап жатыр. Психологиялық көмек көрсету мақсатында партия жанынан бірыңғай сенім телефоны ұйымдастырылған. Бүгінде Аманат 111 жедел қызметін 47 мыңнан астам адам пайдаланды. Мәселе күннен күнге күрделеніп бара жатыр. Сондықтан біз оны жай ғана әңгіме етіп, нәтижесі тарап кетпеуіміз керек. Барлық мәселені тұтас қарастырғанда ғана біз дұрыс әрі қажетті заң қабылдай аламыз. Әр бала мемлекет тарапынан қорғалып, қамқорлыққа бөленуге тиіс. Франция бір жылда 12 атом реакторын іске қосты. Алда тағы жаңа атом электр станциясын салуды көздеп отыр. Еуропа бойынша электр энергиясын бас экспорттаушы да осы ел. Франция билігі осы арқынмен дүниежүзілік энергетикалық дағдарысқа тойтарыс береміз деген ниетте. Қазір әлемде шамамен электр энергияның 10% атом электр станцияларында өндіріледі. Күн мен желден алынатын қуаттың да мөлшері осындай. Ал көмірмен басқа қазбалы отынның үлесі 70% құрайды. Атом энергетикасы сарқылмалы отындардың орнын толтыра алатын басты қуат көзінің бірі. Танымал француз климатологы Франсуа Мари Брионның айтуынша, оның қоршаған ортаға зиян аз, сонысымен ерекшеленеді.
Ғалым Қазақстанда станса салуға қатысты референдумның өтуі табылған ақыл. Ал оған дейін халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізген абзал дейді. Мәселені референдум арқылы шешу демократияның белгісі, бірақ оны өткізбес бұрын халықтың атом электр станциялары жайлы таным түсінігін арттыру қажет. Ол үшін ақпараттық түсіндіру жұмыстарына көп көңіл бөлу керек. Бұған қол жеткізу оңай емес, себебі атом энергетикасы күрделі сала. Сарапшы жаңғыртылатын қуат көздеріне көшу үшін табиғи алғышарттар болу қажет екенін алға тартады. Мысалы, таулы өңірде гидроэнергетиканы, шөлейтте күн энергиясын, шатқалдарда жел қуатын дамытуға мән берілу керек. Қазақстан атом электр станциясын дамытуға мүмкіндігі мол ел қатарына жатады. Атом энергетикасынан төнетін қауіп-қатер климаттық дағдарысқа қарағанда аз. Бірақ бұл салада қауіпсіздік өте маңызды. Оларды бақылайтын орган тәуелсіз болуы керек. Францияда атом электр станциялары қатаң қадағаланады. Қазіргі таңда әлемде 57 атом электр станциясы салынып жатыр. Тағы 20 мемлекет атом энергетикасын дамытуға ниетті. Олардың арасында әрі мұнай өндіруші елдер Сауд Арабиясы мен Біріккен Араб Әмірліктері бар. Дәурен Ақашұлы, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Франция. Кеше Италияның Лампедуза аралына қайықпен 2000-ға жоқ мигрант жетті. Алдыңғы күні ғана таяу шығыс Азия Африкадан алып келгендерді қабылдап, үлгірмей жатқан аралда дағдарыс туындады. Италия билігі енді аралдағы мигранттарды Сицилияға жөнелтіп жатыр. Бірақ бұл да уақытша шешім. Алған босқын қайда барып сыйуы мүмкін? Кәрі құрлықтағы қазіргі жағдайда әріптесім Бақыт Топтаевадан білсек. Бақыт, сөз кезегі өзіңізде. Кәрі құрлықта миграция дағдарысы жайлағалы қашан, бірақ соңғы күндері ахуал тіпті ушықты, сәлденген тарқатам. Тунистен Еуропаға бет алған резинке қайықтар өткен түні Италияның Лампедуза аралына келіп жетті. Сөйтіп қалың мигранты қабылдаған шағын аралда ине шаншар жер қалмады. Ресми мәлімет бойынша қайықтан 6800-дей адам түскен. Бұл тіпті аралдағы халық санынан бірнеше жүзге артық. Қызыл крест өкілдері аралға арып аршып жеткендерге медициналық көмек көрсетуге кірісті. Бірақ бәріне бірдей қарауға шама жетпей жатыр. Өйткені мұндағы орталық бар жоғы 400 адамды ғана қабылдай алады. Лампедузадағы ахуалға келсек, мұндағы мигранттар саны 6000-нан асты. Олар соңғы 24 сағатта 120 кемеге мініп келген. Жағдайдың қаншалықты қиын екенін осыдан ақ түсінуге болады. Италиялық Қызыл Крест оларға барынша көмек көрсетуге тырысады. Қазір Лампедузадағы ахуалды жақсарту мақсатында Италия жүздеген келімсекті Сицилияға жөнелтті. Дегенмен мигранттар әрі қарай Еуропаның солтүстігіне өтуге бел буған. Осылайша Франция мен Германияға келімсектер легін қабылдамай кері қайтаруға уәде еткен Италия қиын жағдайға қалды. Жыл басынан бұл елге 118 мыңнан астам босқын қайықпен келіп жеткен. Бұл былтырғыдан 2 есе көп. Заңсыз миграция салдарынан Сербия мен Венгрия шекарасында шиеленіс туындады. Тіпті Сербия билігі шекараға арнайы жасақ тартқан. Азия, Африка мен таяу шығыстан босып келгендер осы ел арқылы батысқа қарай жол тартады. Бейсенбіде полиция 371 заңсыз мигрантты шекарада ұстап алған. Бірақ тәртіп сақшылары мигранттарды тек уақытша лагерге орналастырып, өзара қақтығыстан аулақ ұстауға тырысады. Ресми мәлімет бойынша мигранттарды қабылдау орталығында 3300-ден астам адам бар. 1500-ы күн сайын Венгрияға өтуге тырысады. Қылмыстық топтар арасында қақтығыстар ушыққан. Олар босқындарды өткізетін аумаққа таласып жатыр. Бір нәрсені түсінген жөн. Бұл жерде тұтас криминалдық жүйе құрылып, қаруы бар талай адам тартылған. Косоволық және жергілікті тұрғындар заңсыз мигрант трафигімен айналысады. Сондықтан шекарада қақтығыстарға мигранттар ғана кінәлі деуге болмайды. Бұл жерде қылмыстық топтар өзара таласып жатыр. Өйткені олар ақша үшін мигранттарды Сербияға, Сербиядан қайта шекараға тасиды. Мигранттардың легі Хорватия халқын да үрейлендіріп отыр. Жергілікті тұрғындар елді кесіп өтетін келімсек санының күрт өскенін аңғарған. Айтуларынша, олар бұрынғыдай жалғыз жаяу емес, топтасып жүретін болды. Енді тұрғындар қоғамдық қауіпсіздікке қатер төне ме деп алаңдайды. Первый куча я удалено 400 метров.
Мигранттар лагерін үйлерден 400 метр жерде салу жоспарланған. Соған мына жердегі дуги долдың адамдары үрейленіп отыр. Бірақ Крняк тұрғындарының бәрі қазір осында үйді. Ішкі істер министрі лагер қоршаулы болады. Әрі 24 сағат күзетіледі деп уәде берген. Бірақ сонда да қорқып отырмыз. Өйткені бұл адамдар біздің ғана емес, басқа шекараларды кезіп өткен. Оларды енді ешнәрсе тоқтата алмайды. Соңғы тәулікте Италияға ағылып келген мигранттардың мәртебесі өз алдына мәселе. Олардың құқығын қорғау мақсатында алдымен заңды статусын анықтап алған жөн, деді Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы. Италия арқылы Еуропаға ұмтылғандардың дені экономикалық мигранттар екенін даусыз. Антонио Гутерриштің пікірінше, араларында қуғын сүргінге ұшыраған босқындардың кездесуі бек мүмкін. Салмақтың бәрі шекарадағы елдерге ғана түспеу тиіс. Еуропа елдері жауапкершілікті өзара теңдей бөлуі тиіс. Босқын мәселесі жөнінен жоғары комиссар болған кезімде де үнем айтатынмын. Қазір бас хатшы ретінде де қайталап айтамын. Бұл тек мигранттардың легін қабылдап жатқан мемлекеттердің ғана мәселесі емес. Бұл тұтас кәрі құрлықтың, яғни Еуроодақтың мәселесі. Демек, бұл жерде түйткілді тиімді шешудің жолын бірге қарау керек. Кәрі құрлықтағы мигранттар мәселесі күн тәртібінен түспейтін өзекті мәселе. Еурокомиссия қалуға заңды негізі жоқ келімсектерді кері қайтаруға бекінген. Еуроодақтағы саяси стратегия бағдары айқындалғанымен миграцияның легіне әзірге тоқтау салмай отыр. Мендегі осы, Әлия. Я бақыт, бұл заңсыз босқындардың мәселесі қай елде болсын өзекті мәселе дейсіз, ол ақпаратыңызға көп рахмет. Оралда 15-ші қыркүйектен бастап судың бағасы өспек. Бұрын тұрғындар тіршілікне әрінің текше метрін 45 тенге 80 тиыннан алып келсе, еті 68 тенге 70 тиын болады. Ал кәріз үшін баға қосымша құн салығын есептегенде әр текше метрге 49 тенге 29 тиыннан 74 тенге 94 тиынға көтеріледі. Бұрын 5 жылға бекітілген тарифтің өзгеру себебін мамандар табиғи монополиялар туралы заңға өткен жылдың соңында енгізілген өзгерістермен түсіндіреді. Яғни жаңа түзетулерге жалақының өсімі мен стратегиялық маңызды тауар құнының қымбаттауы тарифті қайта қарауға негіз болатынын көрсетілген. Аймақта орташа жалақының өсуі мен шілде айында электр қуатының құны 20% жоғарылауы судың бағасы артуына әсер етті, дейді сала басшылары. Жеті мұғалім жалған дипломмен жұмыс істеген. Бұл Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданындағы мектептерде болған жағдай. Енді олар осы күнге дейін мемлекеттен алып жүрген үстемақыны қайтаруға тиіс. Қазір іс бойынша материалдар сотта қаралып жатыр. Тағы бір мұғалім қылмыстық жауапкершілікке тартылып, оған 70 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Жалпы биыл жергілікті колледжде жалған дипломмен сабақ берген 8 оқытушы жұмыстан шығарылды. Ал былтыр осындай 14 қылмыстық іс қозғалған. Облыстық білім басқармасы мен білім беру бөлімдерімен тиісті кездесулер ұйымдастырып келе жатырмыз. Мұғалімдер біздің жаңа болашақ мамандар дайындайтын болғандықтан, оларға бұндай фактілердің алдын алу бойынша тұрақты түрде жұмыс жүргізу ұсынылды. 2021 жылдан бастап алған дипломдар интернет ресурста көрінеді, яғни тексеріледі. Ал қалғандарын енді жұмысқа қабылдау кезінде жұмысқа қабылдаушы мекемелер тиісті оқу орнына сұраныс жолдау арқылы анықтауға болады. Қарағанды облысында киік егістік пен жайылымдарды таптап ақтақырға айналдырып жатыр. Әсіресе Нұра Сақаров Абай ауданының шаруалары қатты зиян шеккен. Мұнда егіс алқабының 38 мың гектары тапталған. Аймақта онсыз да астық шығымын төмен. Ауыл шаруашылығы министрлігі келтірілген дерек бойынша Қазақстанда ақбөкендердің саны қазір 2 миллионға жуықтаған. Биыл енді киіктің шығынымен санағанда 2 мың гектардай, былай қарасаңыздар 2 мың гектарды енді біздің аудан бойынша, стат управление берген бойынша 10 центрден біздің аудан алып отыр да. 2 мыңды енді математически енді санағанда оның барлығы 2 мың тонна деп санауға да болады. 2 мың тоннан қазір мысалы 90 теңгеден болса, санаңыздар бір 100-150 миллионын артық болмаса енді кем болмаса деп ойламайды. Шаруалардан бізге 4 шағым түсті, бізде 4 инспекторлар 4 выезд болды. Осы уақытқа дейін
актілерін толтырылып, келтірілген залалдары болса, олар арғарай ауыл шаруашылық мекемелеріне шағымданып, страховкалары болса, солардан өздері сұрайды. Енді бізге әлі үкіметтен жоғардан ешқандай методикалар ештемен жоғардан түскен жоқ, қандай шаралар қалдан. Бірақ болашақта бір шаралар қалды, мұндай арыздар көп түсе берсе, бір шаралар қолданады деп ойлаймын. 5-ші қарашада алғаш рет облыстық маңыздағы 3 қала мен 42 ауданның әкімі сайланады. Сайлау өтетін өңірлер тізімін облыстық мәслихаттар бекітті. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясы хабарлады. Кандидаттарды тіркеу 5-ші қазанға дейін. Егер сайлауда жалғыз үміткер ұсынылса, аумақтық сайлау комиссиясы ұсыну мерзімін ұзарта алады. Саяси партиялар мен облыс әкімі өз кандидатын ұсынуға құқылы. Өзін өзі ұсынған үміткердің мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі міндетті емес. Тек 5 жыл еңбек өтілі, оның ішінде штат саны 50 адамнан асатын ұйымға 2 жыл басшылық етуге тиіс. Және 350 мың теңге жарна төлеу шарт. 25 дней регистрация. Кандидаттарды тіркеу кезеңі 25 күнге созылады. Тіркеу аяқталған соң 24 күн бойы сайлау алды үгіт науқан жүргізіледі. Жасы 25-тен асқан кез келген азамат бағын сынай алады. Тек әкімшілік аумақтық бірлікте тіркелген сайлаушылардың 1% қолдауын алуы қажет. Жаңа әкім 4 жыл мерзімге сайланады. Батыс Қазақстан облысының Бөкей ордасы, Тасқала және Қаратөбе аудандарында қарашаның 5-ші күні, 5-ші күні әкім сайлау өтеді. Кеше облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында сайлаудың орны мен уақыты белгіленді. 3 ауданда да әкімдердің қызметке тағайындалғанына кемі 2 жыл болған. Өз іскерлігі мен қабілет қарымын танытуға жеткілікті мерзім. Енді әрі қарай қызметтерін жалғастырғысы келсе, алдағы саяси додада өзге үміткерлермен әділ бәсекеге түссін дейді депутаттар. Әкім мансабына үміткерлерді саяси партиялар ұсына алады. Азаматтардың өзін өзі ұсынуға мүмкіндігі бар. Алайда міндетті түрде мемлекеттік қызметте тәжірибесі, жоғары білімі болуы шарт. Қазір облыстық сайлау комиссиясы ұйымдастыру жұмыстарын бастап кетті. Кандидаттардың өздерінің тіркеуі бар, өздерінің ұсынуы бар, содан үгіт насихат жұмыстары бар, халықпен кездесулер бар. Соның бәрі енді сайлау комиссияларында, сайлау учаскелерінде дайындау бар, сайлау комиссияларының өздерінің әртүрлі шаралары бар дайындық. Солардың бәрін дейтін сайлаушылардың тізімдерін дұрыстау бар, солардың бәрін істегеннен кейін барып, біздер ары қарай жұмысты осы дер кезінде уақытылы ашық түрде жасаймыз деп есептейміз. Абай облысында да әкімдер сайлауы өтетін өңірлер белгілі болды. 5-ші қарашада Курчатов қаласы мен Абай ауданының тұрғындары таңдау жасайды. Қазір жергілікті атқарушы органдар дайындықты бастап кетті. Маңызды науқанға шаһар мен ауданның 15 мыңға жуық тұрғыны қатысады деген болжам бар. Қазір халық әкімді сайлауға енді әбден дайын деп санаймын. Курчатов қаласының аумағында қала әкімінің шешімімен 12 сайлау учаскесі құрылды. Ол учаскелік сайлау учаскелері заңға сәйкес тиісті жабдықтармен қамтамасыз етілді. Тиісті мына сол сайлау учаскелерінде сайлау комиссиялары жұмыс ететін болады. Түркістан қаласында жаңа үлгідегі учаскелік полиция бекеті ашылды. Жаңа нысанды ішкі істер министрі Ержан Саденов өзі келіп көрді. Ғимарат қажетті құрал жабдықтармен толық қамтамасыз етілген. Тәртіп сақшылары тұрғындардың арыз шағымын осында қабылдап, кез келген мәселеге уақытылы жауап береді. Учаскелік кәмелетке толмағандар істері жөніндегі инспекторлар, көші-қон қызметі, әкімшілік практика және пробация қызметкері де осында. Ерікті көмекшілерге арналған кабинет, азаматтарды қабылдау және ана мен бала бөлмесі бар. Сонымен қатар ғимарат бейнебақылау жүйесімен жабдықталған. Кезекші қызметкерлер бейнебақылау камералары орналасқан аумақтың барлығын экраннан көріп бақылап отырады. Мамандар мұның барлығы полицияның ашықтығы, қол жетімділігі, құқық бұзушылықтар мен азаматтардың өтініштеріне жедел ден қою үшін жасалғанын айтады. Жол көлік оқиғалары тіркелгендер саны жалпы материалды 401, былтыр адам қазасымен ұштасқан ондыр болса биылғы біреу. Жалпы олардың орын алу себептерін анықтады. Ара қашықты сақтамау 103, маневр жасағандар 89, жаяу жүргіншілер жол бермеу 43, оның ішінде жынысына байланысты ерлер 373, әйелдері 28. Көрілген шаралар, мынау қылмыстық қозғалғаны 19, әкімшілік шаралармен 382.
Нарынкол омартасымен айналысуға қолайлы мекен. Таулы аймақта сан алуан дәрілік шөптер мен гүлдер өседі. Қанатбек Мүсірәлі бал өндіріп, араның ерекше түрлер ұстайды. Бұл іспен шұғылданып жатқанына 2 жыл болды. Омарташылықтың қыр-сырын одан әрі танып білгісі келеді. Жаңа кәсіпті меңгерген еңбек адаммен тілшіміз тілдесіп қайтты. Қанатбек Мүсірәлі көп жыл ата кәсіппен айналысты. Елуден серіп, жасыл ойғанда мал бағу қиынға түскен. Сол сәтте інісінің омарташылық кәсібін бастаңыз деген ақыл кеңесін алды. Алатаудың Нарынқолға жалғасқан тау сілемдері мен Саржар жазығында небір дәрілік өсімдіктер шығады. Табиғат берген байлықтан бал өндіру үйренеді. Ғылымда да және пәниде де дінде де былай айтады екен. Ара жер шарынан жоғалып кетсе, адам зат 4 жылдан қалмай жойылып кетеді дейді. Ал енді осы өсімдіктердің 185% осы ара арқылы шаңдасады. Будан жасатты, тозыңданады. Анадан, сол арқылы гүл ашатты. Ерекше кәсіпті меңгерген еңбек адамы Қанатбек Мүсірәлінің бал аралары туралы айтары көп. Әр күн сайын жаңа ақпарат алып, тан көк жүйегін кеңейтіп отыруға әуестік артқан. Туған бауыры Тұрғанбекпен бірге Карпатка бал арасын асырайды. Бұл аралар өз бетінше ешкімді шақпайтын жәндік. Таулы өңірде өмір сүретін араның бал өндіру қуаты мол. Аллаға шүкір, жақсы енді. Жаман деуге келмейді. Еңбекке сіңерін бе, тояды қардың тілемейді, еңбектерінің арқасында тиісті өзімізге Алланың берген ырзығын несібесін алып жатырмыз енді. Карпатка деген мынандай жаңа қалғы нелері, жолақтары сәл ірі болады мыналар сияқтары. Үш жолақ болады. Бұның күн бал тарту қуаты жоғары, бұлар негізі табиғи таудағы бөлініп шыққан аралар ғой осы. Таудан жиналған, таудан бойсындырған, жабайы арадан бойсындырған. Мынау балды жақсы тартады. Бұның күн бұның балдық неменесі балының сапасы дәрілік ролі өте жоғары болады. Өз ісін он шақты омартамен бастаған шаруа әр кәсіпкер бал арасында адал еңбек етуі керек дейді. Бір грамм бал беру үшін араның жүздігін шөпке қонып, бірнеше шақырым жерді шарлауы мүмкін. Бір айда бір омартадағы мыңдаған ара 20 келден астам бал жинайды. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, Хабар 24, Алматы облысынан. Павлодар қаласының тұрғыны Махаббат Анаева денсаулыққа пайдалы бірегей тағамдар шығарады. Жеңіл өнеркәсіптің бұл бағыты облыс нарығында бұрын соңды болмаған. Ұзақ жылдар бойы жанар жағармай саласында еңбек еткен кәсіпкер енді пайдалы азық түлік желісін кеңейтуді көздеп отыр. Бақыт кілтін еңбектен тапқан жанмен тілшіміз Ақмарал Есімханова тілдесті. Безглютеновые вареники. Без яиц. Розовая соль из гималайская идет. Бірегей кәсіп осындай айдай ғана цехтен басталды. Мұнда пайдалы астың кең түрі шығарылады. Бәрі адам ағзасына зияны жоқ, шикізаттан әзірленеді. Ұжымымыз өте керемет. Қыздарымыз бар ашық. Жұмысымыз ұмайды өзімізге. Бары жақсы, неше түрлі жанадан салаға келген нидер жасаймыз. Продукциямызды. Пайдалы тағам шығару өңірде ғана емес, елімізде кенжелеп қалған кәсіп. Сондықтан біреге бақытты дамыту асқан еңбекқорлық пен ізденісті талап етеді. Кәсіпкердің айтуынша, бұл істі қолғаларда шетелдік тәжірибені тыңғылықты зерттеп, технологияларды бейімдеуге басымдық берілген. Диагнозым сахарный диабет. Қант диабетіне шалдыққан туыстарым бар. Құрамында сахароза, глютен сияқты заттар жоқ тағамдарды істеуде қиындық көрдік. Коронавирус пандемиясы кезінде мүлдем қиналып қалдық. Сол сәтте пайдалы азық-түлік өндірісін қолға алғым келді. Бұл технологиялық тұрғыдан аса күрделес. Біздің мақсат таза отандық өнім шығару. Тағам құрамында глютен, казеин, лактоза сияқты заттар жоқ. Қазір шағын наубайхана ішкі нарықта сұранысқа ие өнімдердің 23 түрін шығарады. Кәсіпкердің мақсаты тұтынушыны сапалы өніммен қамту. Сейчас выкладываюсь на 1000%. Тұтынушыға барынша пайдалы тағам тасымалдауға тырысамыз. Оларды дайындау барысында тек Қазақстанда жасалған өнімдерді қолданамыз. Май, тұз, ірімшік, қарақұмық ұны болсын. Бәрін өзіміздің кәсіпкерлерден сатып аламыз. Бірге өндіріс биыл Қазақстанның үздік тауары байқауында дараланды. Еңбекқоржаның ендігі арманы сапалы өнімді еліміздің өзге қалаларына тасымалдап, заманауи технологияларға негізделген әрі цех ашу. Марал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Қыздарда электр маманы бола алады. Бас қаланы электр энергиясымен қамтуға үлесін қосып жүрген нәзік жандылар көп. Солардың бірі Айнұр Байбатырова. Ол өзі еңбек жолын қиындығына қарамай елорданың маңызды стратегиялық кәсіпорында бастаған. Біздің тілшілер еңбек жолы байқауының өңірлік кезеңінде жеңімпаз атанған жас энергетикпен тілдесіп қайтты.
Айнур Байбатырованы өзі еңбек ететін орынның шамшырағы десе де болады. Ол Астананы электр қуатымен қамтамасыз ететін компанияда жұмыс істейді. Оған үлкен кәсіпорынның инвестициялық тартымдылығын дамыту миссиясы жүктелген. Программа это біздің міндетіміз әр үйді электр қуатымен қамтамасыз ету, сондықтан мен өз жұмысымды жақсы көремін. Қаланың электр жабдықтарын тәулік бойы бақылайтын командамды мақтан тұтамын. Айнур жақында еңбек жолы республикалық байқауында үздіктер қатарынан табылды. Өндірістің үздік жас қызметкері номинациясы бойынша өңірлік кезеңнің жеңімпазы атанды. Ол өзі қызмет ететін өндіріс орны туралы бейне ролик түсірген. Онда қазақстандық энергетиктердің қызығынан қиындығы басым еңбегін баяндаған. Я участвовал в конкурсе. Мен байқауға қатысып қана қоймай, жеңемін деп ойламадым. Біздің энергетиктердің жұмысын көрсеткім келді. Бұл маңызды әрі қауіпті мамандық. Соған қарамастан, өз жұмысын адалдықпен істеп жүрген әріптестеріме ризамын. Жас маман 2000-ға жуық қызметкері бар, алып компанияның жұмысын дамытуға өз үлесімді қосамын деп отыр. Себебі олардың әрқайсысы бас қаланы үздіксіз электр энергиясымен қамтамасыз ету үшін уақытпен санаспай қызмет етеді. Айнур Қуатқызы, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Соңғы 5 жылдың ішінде Орталық Азия елдер арасындағы сауда айналымы 80%-ке өсіп, 10 миллиард долларға жетті. Бұл туралы бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев Орталық Азия мемлекеттерінің басшыларының 5-ші консультативті кездесуінде айтты. Душанбеде өткен келелі кеңесте мемлекет басшысы негізгі 5 мәселеге тоқталды. Ең алдымен елдер арасындағы сауда айналымын одан әрі арттыра беру маңызды. Алдағы меже өзара алыс-беріс көлемін 15 миллиард долларға жеткізіп, өзге елдерге өнім экспорттауды көбейту. Ал ол үшін күш біріктірмей болмайды. Сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаев өнеркәсіптік кооперация құруды ұсынды. Сегодня в глобальном производстве наметилась тенденция. Бүгінде жаһандық өндірісте қысқа, аймақтық, орнықты жеткізу тізбектерінің қалыптасу үрдісі байқалады. Осы орайда азық-түлік, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс және химия өнеркәсібі салаларында тауар өндіру бойынша кластерлік кооперациялық жобалар жасау ісінің әлеуеті зор. Осыған байланысты Орталық Азия мемлекеттерінің өнеркәсіптік кооперациясын дамыту жөніндегі іс-қимыл жоспарын әзірлеуді ұсынамын. Бұл жоспар тауарлардың жекелеген түрлерін өндірудің тұйық циклін қалыптастырып, алдағы уақытта үшінші елдердің нарықтарына экспорттауға бағытталар еді. Үшіншіден, Орталық Азия елдер арасында көлік логистикалық әлеуетін толыққанды пайдалану қажет. Қасым-Жомарт Тоқаевтың сөзінше, бұл сала аймақтың қарқынды дамуына негізгі тірек бола алады. Себебі Қытай, Еуропа, Ресей, таяу шығыс бағыттарындағы сауда-саттық көлемі ұлғаяды деген болжам бар. Ал Орталық Азия солтүстік пен оңтүстікті, батыс пен шығысты байланыстыратын 9 жолдың торабында орналасқан. Ақпараттық технология дамыған заманда жасанды интеллекттің мүмкіндігін де естен шығаруға болмайды. Сарапшылардың сөзінше 10 жылдан кейін әлемде көрсетілетін қызметтер мен тауарлар электронды порталдарға жайғастырылады. Сондықтан соған қарай ыңғайланған абзал. Ал бұл тұста Қазақстанның жетістігі мол. Біздің елде мемлекеттік қызметтердің 90%-ы онлайн көрсетіледі. Маңайда геосаяси шиеленістің өршіп бара жатқанында қаперде ұстаған жөн. Оған тек жұмыла қарсы тұра аламыз, деді президент. Отдельно остановлюсь на вопросах. Мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты нығайту мәселелеріне арнайы тоқталғым келеді. Өңірдегі демографиялық өсімнің орнықты екенін ескерсек, білім және ғылым саласындағы байланыстарды кеңейтудің маңызы арта түседі. Қазақстан Орталық Азия мемлекеттерімен жоғары оқу орындары арасындағы өзара ықпалдастықты белсенді түрде дамытып келеді. Былтыр Қырғызстанда Қазақстанның жоғары оқу орындарының филиалдары ашылды. Сонымен қатар Тәжікстанның жоғары оқу орындары базасында бірлескен факультеттер ашу ісі қарастырылып жатыр. Қазақстан мен Өзбекстанда екі елдің жетекші университеттерінің филиалдарын ашу көзделуде. Бұл маңызды саладағы ынтымақтастықты кеңейтуге біздің Душанбедегі кездесуіміз аясында екінші ректорлар форумы мен Орталық Азия елдері ғалымдарының бірінші форумын өткізу өз септігін тигізеді. Робототехниканың негізін балабақшадан бастап үйреткен тиімді. Яғни бүлдіршіндерді ойыншық жинақтар арқылы модельдеу мен жобалауға ерте жастан бейімдеу керек. Бұл туралы Алматыда өткен мектепке дейінгі тәрбие, техникалық және шығармашылық ойлау атты республикалық ғылыми-техникалық конференцияда айтылды. Қазір аталған бағдарламаның әдістемесі жасалған. Пилоттық режимде қаладағы бірнеше балабақшада апробациядан өтіп 420 бүлдіршін конструкторлық қабілетін дамытқан. Нәтижеде жаман емес. Педагогтер мен әдіскерлер жаңа методиканың қыр-сырымен танысты.
Если ребенку 4 года. 4 жастағы баланың саусақ моторикасы 4 айлық оқыту курстарынан кейін 5,5 жастағы баланың кіндей болатынын байқадық. Яғни 1,5-2 жасқа алдыға қарай дамиды. Осы курс негізінде әдістемесін жасадық. Курсқа дейін және кейін түрлі өлшемдер алынады. Сол арқылы өзгерістерді байқаймыз. Шахматты насихаттаған керуен солтүстік Қазақстан облысына жетті. Салтанатты шара барысында облыстық шахмат федерациясының тұсауы кесіліп, жиналған жұртшылыққа мерекелік бағдарлама ұйымдастырылды. Артынша арнайы турнир өтті. 20 адам бақ сынасып, жеңімпаздары Түркістанда өтетін гран-финалға жолдама алды. Қазір аймақта 5000-нан астам адам спорт түрінің осы түрмен айналысады. Спорттың осы түрмен айналысады, олардың жартысынан көбі ауылда тұрады. За последний год. Соңғы жылдары біз елімізде шахматтан 3 мәрте әлем чемпионатын ұйымдастырдық. Ал тамыз айында оқушылар арасындағы алғашқы әлем чемпионаты Ақтау қаласында өтті. Қазір бұл спорт түрі бізде жақсы дамып келеді. Сондықтан өңірлерге де баса мән беріп отырмыз. 30 адамнан құралған топ 14 мың шақырымды еңсеріп, барлық облыста осындай ашық турнир ұйымдастырады. Осы оқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.